Енді кеден одағына мүше елдер отандық нарықта арақ өнімін сату үшін салық төлейтін болды. Яғни 1 литр спиртті ел шекарасына өткізу құны 1982 теңгені құрайды. Бұдан бөлек алкогольдік өнімдерге қойылатын акциз мөлшері көлемі де ұлғайған. Толығырақ келесі бейнематериалда. Енді Беларусь пен ресейлік арақ шарап өнімін өндірушілер елімізге өз тауарын өткізу үшін кеден салығын төлейтін болады. Яғни 1 литр спиртке төленетін мөлшерлеме 1982 теңгені құрап отыр. Айта кетсек, осыған дейін еліміздің арағы да шарабы да Ресей мен Беларусь нарығына орнығу үшін бірнеше жыл қатарынан салық төлеген болатын. Тіпті осы саладағы кәсіпкерлер шығынға батқанын айтқан еді. Бұдан былай кедендік одаққа мүше елдер арасындағы әкімшілік кедергілер тең деңгейде болады. 2015 года введен обеспечительный платеж. Бұл кеден салығы 2015 жылдың 1 қаңтарынан бастап өз күшіне енген болатын. Айта кетейік, аталған салықпен кеден одағына мүше елдер ғана есептеседі. Арақ шарапты импорттаушы Ресей, Беларусь елдері 1 литр спирт тасыған үшін 1982 теңге төлейді. Ал Ресей мен Беларусь елдері бұл міндетті төлемді кеден одағы құрылғанда енгізген еді. Бұдан бөлек бұл ащы сусын үшін қойылатын акциз мөлшерлемесі де қымбаттады. Яғни 1 литр таза спиртке төленетін сома 1200 теңгені құрайды екен. Ал мамандардың айтуынша, келер жылы оның бағасы тағы да ұлғаяды. Ал алкоголь өнімдерін сақтауға енгізілген жаңа лицензиялық алым негізінде жыл сайын бөлшек сауда алып сатарларына 100, көтерме сауда иелеріне 200 айлық есептік көрсеткіш жүктелді. Бұдан былай осы саламен айналысатын кәсіпкерлер тиісті алымды уақытында төлемесе, оларға айыппұл салынады. Сондай ақ аталған өніммен айналысуға деген лицензия құқығынан да айырылады. Моратория 31 декабря прошлого года завершено. Өткен жылдың 31 желтоқсанында шағын және орта кәсіпкерлікті тексеруге моратория аяқталған болатын. Енді олардың өнімін бақылауға мүмкіндік бар. Десе де ол үшін бізге заң бұзушылық туралы ақпарат түсу керек. Тек содан соң кәсіпорынды толығымен аралап шығуға рұқсат қағаз аламыз. Бүгінде спирттік ішімдіктерді сатуға тыйым салынатын орындар қатары көбейді. Ал 2016 жылдың 1 қаңтарынан бастап, арақ шарап өнімінің маркасын анықтайтын арнайы құрылғы пайда болады. Айта кетейік, бүгіндері еліміз экспортқа 1 миллион литр арақ, ал импортқа 40 миллион литр спирттік ішімдікті шығарады екен. Азиза Мадияр, Виктор Королев, Нұрбол Сазабеков, Алматы телеарнасы.